Ата заңымыз қашан қабылданды? Мемлекеттік рәміздерге нелер жатады? Конституция күніне орай Петропавлда сұрақ-жауап ойыны да ұйымдастырылды. Облыстық әділет департаментінің өкілдері тұрғындарға сауал қойып, жауап алды. Сынақтан сүрінбей өткендерге сыйлық та табысталды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Конституция Петропавлдың қақ ортасында орналасқан әрі адам көп жүретін көше. Сондықтан облыстық әділет департаментінің мамандары осында келіп, сұрақ-жауап ойынын өткізуде. Қазақстан Республикасының ата заңы қай күні мерекеленеді? 30-шы тамыз. Дұрыс. Сұрақ өте қарапайым. Қойылған сауалдарға тұрғындардың барлығы оп-оңай жауап берді. Сынақтан сәтті өткендерге деп тосын сыйды әзірленіпті. Ұйымдастырушылар әр қатысушыға тәтті шоколад пен қалам сыйлап қуанышқа бөледі. Қаламыздың тұрғындары бәрі ата заңымызды біледі екен, қай күні мерекеленеді, және де қандай символдарымыз бар, соның бәрін біледі екен, жақсы жауап беріп жатыр. Қазақстан Республикасының ата заңы күні ол өте бізге маңызды мереке болып табылады, өйткені ата заңымыз конституция ол ең бастысы заң болып табылады. Адам құқықтарын яғни қорғайтын ең бастысы заң. Сондықтан да бұл мереке бізге өте маңызды. Әділет департаментінің мамандары мұнымен тоқтап қалмақ емес. Олар 30-шы тамызға дейін петропавлдықтар мен қала қонақтары арасында тағы бірнеше шара ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Маржан Қасымбек, Қуанар Абдрахманов, муниципалдық телеарна.